Assalamu alaikum достар. Сіздермен Кәрім Қаратай, халықаралық халал стандарттарының аудиторы. Бүгінгі таңдағы мынау нулевка пиво жөнінде, пивоның жалпы зияны туралы сөз қозғағым келіп отыр. Көп жағдайда мынау нулевка пивоны халал ма деген сияқты. Нулевка пиво қалай халал болады? Халал ма болмаса харам ба деген сияқты. Қандай ол пайдалы ма, зиянды ма деген сияқты. Пивоның жалпы сипаттамасы жөнінде, медициналық адам ағзасына тигізетін әсер жөнінде сіздерге кеңінен шамам келгенше айтып берейін. Пиво деген негізінен мына хмель деген өсімдіктің қайнатып ашытып жасалады. Құрамында алкогольдік спирт бар, этил спирті қосылады. С2H5OH формуласы этил спиртінің. Негізінен пивоның зияны әжептәуір, оны қазір сіздерге кеңінен талқылап беремін. Шамам жеткенше. Мысалы үшін пивода алкоголь өте араққа басқа алкогольдік жаңағыдай ішімдіктерге қарағанда этил спирті өте төмен, салыстырмалы түрде. Бірақ пивоның құрамындағы жаңағыдай аз мөлшердегі алкоголь, ол жаңағыдай бокалдап, болмаса жаңағы бөтелкелеп көбірек ішкен кезде оның үлес салмағы адам ағзасында көбейеді. Ал этил спиртінің қандай құрамындағы біздің қанға өткен кезде, адам ағзасына түсіп қанға өткен кезде, қанда кәдімгідей оның қандағы эритроциттер бар, қызыл қан түйіршіктері дөңгелек, оның сыртында мембрана қабаты бар, жаңағыдай сыртындағы пленка сияқты. Сол қандағы қызыл түйіршіктерді сыртындағы мембрана қабатын ерітіп жібереді этил спирті құрамындағы. Ол деген сөз этил спирті универсальный растворитель, әмбебап еріткіш зат болғандықтан оны ерітіп жібереді. Одан кейін жаңағыдай бляшка сияқты бір-біріне эритроциттер жабыса бастайды, содан қан жаңағыдай қоюлана бастайды. Алғашында пивоның құрамындағы этил спирті жаңағыдай қанға түскен кезде қанды ерітеді, жаңағыдай сұйылтады былайша айтқанда. Бірақ ол жаңағыдай дәрет жолдарымен, несеп жолдарымен сыртқа шыққаннан кейін тек қана қанның эритроцит қызыл түйіршіктердің сыртындағы еріп кетті ғой, солардың барлығы жабысқаннан кейін қан қайттан қойылғанып іркілдеп қалады. Сондықтан да ол жаңағыдай қанның давлениесінің жоғарылауына, қан қысымының жоғарылауына, адамның сондай дертіне қарсы, яғни көрсетеді. Қарсы көрсетілімдер, яғни противопоказано дейді ғой медицина тілінде. Сондықтан да оны түбі адамның жаңағы қан тамырының, қан қысымының жоғарылауына алып келіп соғады. Екінші мәселе, пивода хмель деген өсімдік бар. Хмельді жаңағыдай оның біздің мынау ағзамыздағы шөлді басатын сияқты, пивоның көбі адам шөлді басу үшін деп жаңағыдай ішіп жатады. Ал ол салқындатып ішкеннен кейін шөлді басқан сияқты болғанмен ол хмель қайттан адамды жаңағыдай шөлдете бастайды. Сондықтан қайттан бір бөтелкеден кейін екінші бөтелкеге не қылады, салқындап іше береді. Одан кейін салқын жаңағыдай сусынды салқын күйінде жаңағыдай через горло деп жатады ғой. Дем алмай тамақтан бірден ішкен кезде ол бірден асқазанға түседі да, салқын су. Салқын су бірден асқазанға түскеннен салқынды жаңағыдай через горло ішкен кезде почканың, қабығының, асқазанның салқындауына алып келеді. Одан кейін ең қауіптісі бұл жерде асқазан астында ұйқы безі бар. Ұйқы безіне жаңағыдай асқазанға лық етіп салқын жаңағыдай нелердің бәрі шөлмектің салқын жаңағыдай пиво түскен кезде, сусын түскен кезде ұйқы безінің қабығына алып келеді. Ол деген сахарный диабеттің жаңағыдай инсулиннің дұрыс бөлінбеуіне, одан кейін сахарный диабет, сусамыр ауруына алып келеді. Одан кейін пивоның жаңағыдай салқындай ішілуі ол біздің бүйрегімізге де өте зиян. Кейін тағы хмель деген нелерде, өсімдіктерде, пивоның құрамындағы жаңағыдай фитоэстроген деген бар. Яғни өсімдіктен алынған эстрогендер. Прогестерон деген женский гормонға өте ұқсас. Соның прогестеронның жаңағыдай өсімдіктен алынған түрі ғой, былайша айтқанда. Прогестерон деген женский гормон. Енді табиғатта Алла тағала табиғатымызда бізді ер адамдардың 90% тестостерон, жаңағыдай еркектік гормон тестостероннан тұрады. 10% ғана жаңағыдай біздің еркек адамдардың жаңағыдай кішкене әйелдерге тән прогестероннан тұрады. Енді әйелдердікі керісінше прогестерон жаңағыдай 90%, 10% тестостероннан тұрады. Сол негізгі норма болып саналады. Ал енді қазіргі таңда белсіздік дейді мынау ер азаматтарда, соның көбі осы пивоның кесірінен болып жатыр. Енді пивоның өзінде мысалы үшін кейбір муфтияттар, көрші мемлекеттердегі муфтияттар халал деп нулевкаға беріп жүргенін өзім көрдім.
ол енді дұрыс емес, өйткені пивоның құрамында бәрібір де қанша нулевка дегенмен де мынау евразиялық одақтың стандартын бекіткен кезде 0,9%-ға жетпейтін кез келген қоспаларды жоқ деп құрамында көрсетпеуіне құқылы деген сияқты бекітіп тастады. Бірақ ол нулевка деп аталғанмен, одан енді сес мамандары, мынау тағамтанудың мамандары, медицина ғалымдары лабораториядан тексерген кезде нулевка пивоның өзінде 0,5% этил спирті табылған. Яғни этил спирті бәрібір де ода қалады, ішінде болады. Олсыз ол пиво болмайды. Одан кейін атының өзі жарайды, этил спиртсіз, жаңағыдай хмелдің бәрі енді шариғатта адал өсімдік қой, ана ғой, мына ғой деп оны халал деп берген. Пиво деген атының өзі, шөлмектің өзі адал ешқандай адамның санасына адал дегенге келмейді. Екіншіден ол харамды жаңағыдай ассоциировать етіп отырады. Харамды бізге бір рекламировать етіп отырады. Сондықтан да халал стандарттың жаңағыдай стандарттарын жасаған кезде академия фиқхада ғалымдар, ғұламалар харам нәрсені ассоциировать ететін нәрсеге, жаңағыдай харамға тән маркаларды тауарларға белгілеуге, таңбалауға нақты тыйым салған. Болмаса жаңағыдай Құранның қасиетті аяттарынан керісінше мысалы үшін оны таңбалауға бір марка қолдануға тыйым салған, қасиетті аяттар аяқ асты етуге деген сияқты. Ол этикеткасы жазылатын болса, ол аяқ асты болады. Ал енді мынау харам заттарда не үшін тыйым салды? Өйткені мұсылман жамағаты, мұсылман халалдың тұтынушылары жаңағыдай бір күні халал деген сияқты пивоны ішіп жүретін болса, бір күні спирті бар пивоны ішіп қоюы мүмкін, болмаса харамға түбі түсіреді, алып келеді деп, ол жаңағыдай тұтынушының жаңағыдай алданып қалуына себепкер болады деп оны тыйған. Ол шариғат тұрғысынан. Екіншіден мынау пивоның ішінде хмел бар, оның прогестерон, женский гормон бар. Ол біздегі мысалы үшін ағзамызға көбірек пивоны ішетіндер, көбірек пивомен жаңағыдай әуестенген адамдарда, ер адамдарда ол жаңағыдай 90%-ның тестостеронның жаңағыдай үлес салмағын азайтады, ағастырып оның орнына 20-30% деген сияқты женский гормон күшейіп, одан кейін ол жаңағыдай нәзік бола бастайды, еркекке тән жаңағыдай өзіне қатысты жаңағыдай еркектік қасиеті төмендей бастайды. Одан кейін бар тестостеронның бөлінуі азайғаннан кейін еркектің жаңағыдай еркектік қасиетін бөлінетін гормон азайғаннан процент азаяды да, бала жаңағыдай табу бала көтертуге жаңағыдай оның қасиеті төмендейді, былайша айтқанда. Қасиеті төмендейді да ер азаматтың. Сондықтан ол кісі жаңағыдай пивомен көп шұғылданған адамда жаңағыдай ұрықтық клеткалары жаңағыдай төмендеп кетеді проценті. Сондықтан олар белсіздікке ұшырайды. Ал енді біздің елімізде Алматыда жаңағыдай медицина саласының ғалымы зерттеу жүргізген. Кезінде осыны зерттеген кезде, бір 5-6 жыл бұрын ба, телевидениеда біраз айтып шықтық. Сол енді зерттеген кезде айтқан ғой, зерттеген ғой, жас балдар 16 жас пен 20 жастың аралығында жаңағыдай ұрықтық клеткаларын зерттесе, жартылай өлі, жартылай әлсіз екен. Яғни ешқандай баланы табуға құлықсыз, былайша айтқанда. Сондықтан оны зерттеп көп енді неден екен деген сияқты ауру астан ғой айналып келген кезде, соны зерттеп келгенде пивной наркомания деп қорытындысын шығарған екен. Сондықтан да бұл пивоның біздің ер азаматтарға кесірі өте жоғары, біздің жаңағыдай гормоналдық нарушениеге алып келеді. Онсыз да қазіргі таңда қалада тұратын, үлкен мегаполиста тұратын ер азаматтар малоподвижный, яғни қимыл, физикалық қимылдарда жаңағыдай аз жұмыс істейді. Физикалық жұмыстарды күнделікті істемейді. Ауылда мысалы үшін шөп салу мүмкін, атқа міну мүмкін, жаңағыдай жүгіріп қырға шығуы мүмкін деген сияқты. Болмаса жаңағыдай қораны тазалайды, шөп орады деген сияқты физический жұмысты тиісінше көп жасайды. Ал енді қалада жаңағыдай машинада, көлікте, транспортта, үйде барлығы дайын, комфортный өмір сүрген адамдарға жаңағыдай физический жұмыс істемегеннен кейін ол тестостеронның выработкасы өте төмен болады. Оған қосып жаңағыдай пивоны ішкен кезде, нулевкасын тағы айтылған пивоны ішкен кезде ол жаңағыдай фитоэстроген келеді да, женский гормонға өте ұқсас, өсімдіктен бөлінген жаңағыдай пивоның құрамында болатын. Сол келеді да жаңағыдай мужской гормонды, тестостеронды ығыстырып, оның орнына женский гормонның бөлінуін күшейтіп береді еркек адамның ағзасындағы. Сондықтан да еркек адамның жаңағыдай еркек болып қалуына өте қатерлі қауіп болып саналады қазіргі таңда. Сондықтан да ол пивоның жаңағыдай нулевкасының өзі енді дұрыс андамында оқыған кейбір кісілер жаңағыдай мен үшін ол нулевка болса болды, мен үшін халал, оның ішінде
харам жоқ қой, мен іше беремін деген сияқты. Болмаса жаңағыдай нөлевке ол мас қылмайды, мен жаңағыдай бір ішкенге мас қылмайды, ондықтан сол мас айтпаса болды ғой, ол мен үшін халал деуі мүмкін мысалы үшін. Сондықтан ол пікірлердің барлығы кішкене жансақ пікір. Енді әр адам өзі біледі не ішіп не қоятынын. Кімде кім жаңағыдай өзінің денсаулығын өзін күтіп, жаңағыдай сау саламатты ұрпақ алып келетін болса, сау саламатты ұрпақ алып келетін болса, тағы айтамын, адал, таза тамақтан азықтанған дұрыс. Өйткені таза тамақ денсаулық кепілі, сау саламатты ұрпақтың дүниеге келуінің кепілі. Екінші мәселе, мына алкогольдің араласқан напиткілердің кесірі, алкогольді кішкене шала мас болсын, мас болып жаңағыдай төсектік қатынасқа түсетін болса, өзінің адал қосылған жарымен, бірақ салауатты жаңағыдай ұрпақ сүю деңгейі төмендей бастайды. Неше түрлі алкогольдің қанға өтіп, одан кейін жаңағыдай ұрықтық клеткаларға кері әсер етіп, неше түрлі кемтар балдар дүниеге келу қауіп қатері бар. Бізде соны биологияда, медицинада өткен кезде ұстаздарымыз соның бәрін санамызда, жастайымыздан құйды. Алла ол кісілердің разы болсын. Сол алған білімдермен сіздермен бөлісіп, сіздерге де осы денсаулықты күшейтуге, ұлтымызға салауатты ұрпаққа келуге атсалысуларыңызды шақырамын, кеңес беремін маман ретінде. Ал енді пивоның ол нулевка деген өзінде алкоголі бар, жаңағыдай жарайды, ол алкогольдің бәрін алып тастағанның өзінде де құрамында жаңағыдай фитоэстреген деген қауіпті зат бар. Оны жаңағыдай екіншісінде салқындай беріледі, оны салқындай шөлдеп отырып лақылдатып жаңағыдай ішеді адамдар. Сіміріп ішкен кезде ол почкаға да, асқазанның қабынуына да, ұйқы безінің қабынуына да кері әсер етеді. Одан кейін оны мысалы үшін литрлеп ішіп жатады біреулер. Бірінен кейін бірін ішіп жатады. Оның барлығы біздің бүйректегі жаңағыдай зат алмасуына қатты нагрузка болады да, бүйректің жұмысына кері әсер етеді. Қуықтың қабынуына мысалы үшін алып келеді. Одан кейін еркектің жаңағыдай мынау еркектік безі дейді ғой, простатаның қабынуына да кері әсер етеді. Адамның жаңағыдай денсаулығына былайша айтқанда кері әсер ететін ішімдік болып табылады. Сондықтан да пиводан жаңағыдай харам ішімдіктерден бойды аулақ ұстаған дұрыс. Өйткені халал стандартында пиво ешқашанда ол халал бола алмайды. Енді жаңағыдай шариғи үкімдерге де кейбір нелерді ғалымдардың үкіміне сүйеніп, өздерінің кішкене ойша жаңағыдай жорамалдауына, ұстанымдарына арқа сүйеп, оны пивоны халал қылғысы келетіндер бар. Енді олар енді өздері біледі, біреу жаңағыдай біреуге ұнап жатса, біреудің жаңағыдай нәпсісі қаулап жатса, әркім өз еркінде ғой енді. Сондықтан да сіздерге дұрыс өмір сүруді, дұрыс тамақтануды кеңес беремін маман ретінде. Енді керек нәрселер жаңағыдай өздеріңізге керек ақпарат алған болсаңыздар, лайк басыңыздар, біздің каналымызға жазылыңыздар. Сізге тек қана пайдалы кеңестер, пайдалы жаңағыдай тақырыпта осындай сөз қозғап отырамыз. Оң жақтағы колокольчикті қоңырауды басып, подписаться жазылуды басыңыздар. Пайдалы деп санасаңыздар, туыстарыңызбен, таныстарыңызбен бөлісіңіздер. Жақсы, сау саламатта болыңыздар, келесі кездескенше.